Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев АҚШ президенті Барак Обамамен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында Қазақстан-Америка қарым-қатынасының бүгін мен болашағы сөз болды. Сондай-ақ тараптар халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді талқылап, Украинаның оңтүстік-шығысындағы жағдайға жеке тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан тарапының көзқарасы бойынша Украина, Ресей, Германия және Франция басшылары деңгейіндегі келіссөздер арқылы шешілуі мүмкін осы мәселемен жеке өзі айналысып жатқанын айтты. Және америкалық әріптесінен Украина мәселесі бойынша ортақ мәміле жолын іздестіруісіне мейлінше белсенді қатысуды өтінді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Ресейге қатысты экономикалық санкциялар Орталық Азия өңіріне де ықпал етіп жатқанына тоқталды. Барак Обама өз кезегінде Украинадағы жағдайды дипломатиялық жолмен шешуді жақтайтынына Нұрсұлтан Назарбаевты сендіре отырып, бұл үшін бірінші кезекте Минск уағдаластықтарын орындауға жеттігін атап өтті. АҚШ президенті Қазақстанның халықаралық қауіпсіздікті нығайту ісіне жұмсаған күш-жігерін жоғары бағалап, мемлекет басшысының Украина дағы қақтығысты бейбіт жолмен шешуісіне белсенді атсалыса беретініне сенім білдірді. Айта кетейік, телефон арқылы сөйлесуге Америка жағы бастамашылық етті.